сәлеметсіне балалар, бүгінгі өтетін тақырбымыз гуманоид роботтар туралы не білесін? Гуманоид роботтар – дене бітімі адам денесіне негізделген роботтар. Олар андроид роботтар деп те аталады. Олар адамның физиологиялық және ақыл-ой ерекшеліктері жағынан әлде қайда жетілдірілген. Жалпы, гуманоид роботтың басы, екі қолы, екі аяғы, мен кеудесі бар. Кейбір гуманоид роботтардың беті, көзі мен аузы да болады. Гуманоид роботтың ең алғаштары София. София Гонконгтың Hansen Robotics компаниясының құрастырылған адам тәрізді робот. Ол оқып, үйреніп, адамдардың мінез құлқына бейімделу және адамдармен жұмыс істеу үшін құрастырылған. Софиямен әлем бойынша өте көп кездесу өткізілді. Ол 2013 жылдың қарашасында Сауд Арабиясы азаматшасы атанды. Және де мемлекеттің азаматтылығын ең алғаш алған робот болып табылады. София 2015 жылдың сәуірдің 19-ы іске қосылды. Ол Одри Хелберн актрисасын негіз қылып Аватар құрастырылған. Және өзіне дейінгі роботтарға қарағанда София адамға көбірек ұқсастығымен және мінез құлқымен көзге түсті. Оның құрастырушысы Дэвид Хэнсон. Шеки роботы 1966-1975 жылдар аралығында SRI International компаниясының жасанды ақыл-ой зертханасында жасалған болады. Шеки өз әрекетін түсірмей алатын алғашқы робот болып табылады. Оның теледидар камерасы, қашықтық өлшеуішісі және дыбыс беретін тетіктері бар. Суретте көріп тұрғанымыздай тағы бір гуманоид роботтардың түрі Крио. Крио Sony компаниясы нарыққа шығарған сатылымға түскен екі аяқты гуманоид ойын сауық роботы. Ол дауыс және бет әлпеті тануға қабілетті. Олар ұнамды немесе ұнамсыз адамдарды есін сақтай біледі және сөйлейді. Сондай 23 сантиметр секунд жылдамдықпен жүре алады. Крио Гиннес рекордтар кітабына жүгіре алатын және ең жүйрік алғашқы екі аяқты робот ретінде енді. Тапсырма. Суреттер бойынша 4-5 сұрақ дайындау. Ал бүгінгі үй тапсырмамыз, яғни үй жұмысым, сіздерге беретін өзіне ұнаған бір гуманоид робот туралы қысқаша ақпарат жинау. Қашан жасалғаны, кім ойлап шығарғаны, дене бітімі, қандай әрекет орындалатыны туралы мәліметтерді пайдаланып, мінездеме жазып жіберіңіздер. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.